Нұр-Султан қаласы іскерлік кеңестердің орталығына айналып, туристер үшін тартымды шаһарлардың бірі саналады. Болашақта елорданы қызықты әрі бәсекеге қабілетті деген 50 туристік бағыт тізіміне енгізу жоспарланған. Бұл жөнінде 8-ші ЮНФТО жаһандық саммитінде айтылды. Халықаралық форумның қатысушыларының пікірінше, еліміздің басты шаһары қарқынды дамып келеді. 21 жылдың ішінде қаланың аумағы 3 есеге ұлғайса, ондағы тұрғындар саны 280 мыңнан 1 миллионға жетті. Алдағы уақытта да елорда алған бағытынан қайтпай, смарт технологиялар мен логистика және қауіпсіздік шараларын дамыта түспек. Біз үшін бұл саммиттің берері мол. Осы жиында біз өзіміздің әлеуетімізді барынша таныта аламыз. Өйткені жиынға 300-400-ге тарта шетелдік делегат келді. Көбі Қазақстанға алғаш рет аяқ басқан. Тұңғыш сапарлар болғандықтан қаланың тыныс-тіршілігімен танысқысы келеді. Сондықтан бұл ақылды қалалар жөніндегі пікірталастар мен жаңа ойлар болумен қатар іс жүзінде Нұр-Сұлтанның әлеуетін танытудың мүмкіндігін ашып отыр. 2019-2025 жылдарға арналған туризмді дамыту бағдарламасына орай осы саланың елдің ішкі жалпы өніміндегі үлесін арттырып, экономикалық өсімнің басым бағыттарының біріне айналдыру көзделген. Осы орайда инвестиция тарту жоспарланған. One of the hottest markets in tourism now. Қазіргі таңда осы саланың басты трендтерінің бірі қызықты оқиғаға толы туризм. Бұл биік белестерді бағындырып, жылдам өзенде жүзу дегенді ғана білдірмейді. Осы бағыттың көздегені көз тартар әсем табиғатты тамашалау деген сөз. Қай жастағы адамдар болсын, тамылжыған табиғат аясында саяхат құрып, таза ауамен демалғанды жөн көреді. Осы орайда Қазақстанның әлеуеті зор. Сұлу табиғатпен қатар бұл жерде көптеген саяхатшыларды қызықтыратын тағы бір фактор бар. Ол әрине мәдениеттің сақталуы. Мәселен, Қытай Бейжің немесе Шанхай қалаларында жаһанданудың кесірінен өткенмен сабақтастық жоғалып барады. Үстіміздегі жыл соңына дейін Нұр-Сұлтанда туризм және қонақжайлық институты ашылады. Онда саланың мамандары дайындалатын болады. Оқу орны шетелдік әріптестермен жұмыс жасайды. Бұл туристік ағынды арттыра түседі, дейді жергілікті мамандар.